Сұрақ, ит сатуға бола ма, және сатып алуға бола ма дейді. Ит мәселесі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам үш түрлі итті сатуға да алуға да болады деп айтады. Үш түрлі итті. Аңшы ит, малшы ит, және аңшы, малшы, сақшы ит, қарауыл. Осы үш итті сатуға да сатып алуға да болады. Бірақ бойцовский, төбелескіш ит, карманный ит тер болмайды. Мынау қалтаңызға бүйтіп салып жүретін иттер болмайды, бауырлар. Негізі сатып не қылу мәселелер. Біз шариғатымыз сол итті өзі арам дейді. Өйткені білесіздер, біздің қазақтың да дәстүрінде ит үйге кірмейді. Негізі да, негізі көпшілік қазақ енді 95% десем мүмкін өтірікшімін ба, шын ба, әйтеуір білмеймін, бірақ көп қазақ кіргізбейді оны үйге. Бірақ үлкен қалаларда әйтеуір кейбір қазекеңдер шорылдатып, тұрып біреу дырр етті, ары қарай жүре берсе, ой, мынау күшік әдемі екен деп тұра беретіндері де бар екен. Үйінде бірге төсегінде алып бетін жалатып, әйтеуір сөйтіп ұйықтап жататын да бар екен. Сонымен бірге тамақ ішетіндері де бар екен. Сондықтан бауырлар, енді ол енді дұрыс емес нәрсе ғой, енді ол ары қарай қозғасақ ұшық шығады бекерге. Соңғы кездері жиі қойылатын сұрақтардың бірі, неліктен итті үйде ұстауға болмайды? Бұл орайда аулада емес, үйдің ішінде дегенді ескеріңіздер. Мұның басты себебі ислам дінінде ит жануары лас жануарлардың қатарында. Бұған қатысты бірнеше хадистер бар. Онда былай делінген: Аллахтың елшісі Әли, оған Алланың саламаты мен сәлемі болсын, былай дейді: маған бірде Жәбірейілі келіп, кеше мен сенің үйіңе кіре алмай кеттім, себебі сенің есігіңнің үстінде адамдардың суреті бар мүсін, және де суреті бар перде ілініп тұрды. Сондай-ақ үйіңнің ішінде ит жүр деді. Адамның суреті бейнеленген мүсінді сындыр, ал пердені қырқып мұжуға болатындай бірнеше жастық жаса, ал үйіңдегі итті үйдің сыртына шығар дейді. Сонымен Әли пайғамбар оған Алланың саламаты мен сәлемі болсын, былай дейді: үйінде ит және де жаны бар нәрсенің суреті бейнеленген суреттер болса, ол үйге періште кірмейді деген. Сонымен қатар итті тек төрт түлікті күзетуге және аңшылық мақсатта асырауға болатынын, сондай-ақ итті үйдің ішінде ұстайтын адамдардың жасап жатқан жақсылықтарының 2 есеге дейін кемитінін айтылады. Бұл айтылған сөздерден мынаны ескеруге болады: итті пайдасы мақсатта асырауға болмайды. Хадистерде иттер тек адам аңшылыққа шыққанда және де мал мүлкін күзету мақсатында ғана пайдасын тигізетіні айтылады. Бұл тізімге полиция қызметкерлерінің қызметтік иттерін жатқызуға болады, себебі олардан пайда бар. Ал үйінде ит ұстайтын адамдардың жасап жатқан жақсылықтары мен сауаптары бір немесе 2 есеге кемитіні періштелердің иті бар үйлерге жоламайтындығымен түсіндіріледі. Періштелердің иті бар үйлерге кірмейтін себебі иттердің иісі. Періштелер иттердің иісінен қатты жиіркенеді. Ал ең басты себеп хадистерде иттердің шайтан саналуында. Ал үйдегі ит қожайынына қандай зиян келтіруі мүмкін деп ойлайсыздар? Әрине, үйдегі ит қожайыны жоқта оның ыдысын жалап, суын ұрттауы мүмкін. Ал ит жалаған тамақты жеу харам саналады. Ал иттермен сүйісіп, оларға бетін жалататындарға не айтамыз? Ғалымдар да иттің сілекейінде өте көп микробтардың бар екенін дәлелдеген. Олардың сөйлі арқылы түрлі қауіпті аурулар тарайды. Неліктен ит жануары лас жануар саналады деген сұраққа көшсек, Әли пайғамбар былай деген: егер ит кімде-кімнің ыдысын жаласа, оны 7 мәрте сумен, 7 мәрте топырақпен шайсын деген. Иттің сөлі, оның жүні, қаны тиген ыдыс болсын, киім болсын, барлығында 7 мәрте жуу керектігі жиі айтылады. Осыдан ақ ит жануарының қандай лас жануар екенін байқауға болады. Осы хадистегі айтылған тыйымдарға байланысты мұсылман адамдар үйінде ит ұстамайды, тек ауласында мал мүлкін күзету немесе қызметтік қажеттілік туындаған сәтте ғана асырайды. Ал ислам тарихында ит жануарына қамқорлық танытып, Аллах тағаланың разылығын алған адамның оқиғасы былай баяндалады: бірде бір адам қатты шөл басып ұзақ жолда келе жатады. Ол құдыққа кезігіп, шөлі қанғанша су ішіп, суға түсіп алады. Ал құдықтан шыққан бойда кенет телі салақтап, қатты шөлдеп жатқан итті көреді. Оны көрген адам, бұл итті тек қатты шөл қысып жатыр деп, құдыққа қайта түсіп, өзінің аяқ киіміне суды толтырып, сол аяқ киімін тісімен жоғарыға шыққанша тістеп алып шығады.
Жоғарыға шыққан соң ол иттің шөлін басады. Аллах тағала оған осы жасаған жақсылық үшін разы болып, оның күнәсін кешіреді. Сонда ол Аллах тағаладан бізге жануарларға жасаған жақсылығымыз үшін сауап бола ма деп сұрағанда, ол барлық тірі жанға жасаған жақсылықтарыңа сауап аласыңдар дейді. Бұл орайда қасиетті кітаптарда былай делінеді: Аллах тағала барлық тірі жанды өзіне тән ерекшелігімен, өзгелерге ұқсамайтын артықшылығымен жаратқан. Әсіресе Аллах тағалаға жақын адамдар осы ерекшеліктерді байқап, өздеріне қабылдай біледі. Осындай қасиеттер иттердің де бойынан табылады. Иттер адамдардың тарапынан қанша қорлық көрсе де, олар еш нәрсені жасырмайды, шынайы. Не табылса соны жейді. Лас су болса да жаратқаның бергені деп ше береді. Олар өздеріне мейірімді болған адамдарға мейірімділік танытып, тіпті адал бола алады. Ал қатыгездік жасаған адамға кек сақтамайды. Иттердің осынау адалдығын байқаған кейбір мұсылмандар оларды ауласында ұстап, барынша қамқорлық танытады. Құрметті көрермендер, өздеріңіз түсінгендей, ислам дінінде ешқандай жануарларға қатыгездік танытуға болмайтыны айтылады. Жануарларға залал тигізу өте ауыр күнәлердің бірі. Бұл шығарылымның мақсаты итті үйдің ішінде ұстауға болмайтынын жеткізу.